Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ертай Сейіл. Бүгінгі видеомыз жай ғана, мен айтамын, енді ойынды көрсетпейміз. Неге дейсіздер? Себебі мен өте қуанышты болып тұрмын, себебі менің каналымда 36 подписчик және оған бір фабрикаға сол баяғы ойын, Free Fire ойнадық деген видеода, ойласаңыздаршы, 12 лайк. Базар жоқ, жаңадан бастаған нуб үшін бұл өте күшті десек те болады. Ал енді тағы да айтамын, гильдияға кіресіздер ма? Мен ешқандай дым шарт қоймаймын, просто кіргілеріңіз келсе, кіре беріңіздер. Маған ВК-да жазсаңыздар болды. Алдыңғы ВК ссылкамды тағы да комментарияға қалдырамын. Біздің гильдия, өзіміз дамимыз, өзіміз дамимыз. Сол үшін сіздерді гильдияға шақырып жатырмын. Шақырсаңыздар, біздің гильдияда актив жоқ, ешкім сөйлемейді, в общем, сондай да. Енді сіздермен болған, в общем, мен, Ертай Сейіл. Достар, сау болыңыздар! Рамазан айы құтты болсын дегім келеді. Енді көп мылжыңдап кетпейміз видеоны және де қазір өшіреміз тура 2 минут қылып.